22 çeşemiz teng deyip de şeşiniz deydi. Sinüs x teng minus 1. X teng minus 1 degenimiz minus pi bölümüne kosulgan 2 pi'nin derbe şağday boladı eken. Çüntüme balalar. Derbe şağdayın formalasına salamız. 28 çeşemiz teng deyip de şeşiniz deydi. 2 kosinüs x kosulgan tübürasında 3 teng 0. Kosinüs x'imiz bizde minus 2 tübürasında şükür. Minus bulanda bizde bulay yazılaydı. Plus minus pi alıngan arı kosinüs 2 tübürasında 3 kosulgan 2 pi'n bop yazıladı eken. X teng plus minus pi alıngan pi bölüngen 6 bulad eken kosulgan 2 pi'n. Esepte jüveretim bolsaq. Plus minus 5 pi bölüngen 6 kosulgan 2 pi'n. En kabıldaydı zeytti. Tüntüme bizim izlerimizde cevabımız çıktı. 36 çesemiz. Teng deyince şeşiniz deydi. Belgen cazayık. Sinüs x bölüngen 6 teng minus 2'den 1. X bölüngen 6 degen minus 1'den en kosulgan 1 derecesi arık sinüs 2'den 1 kosulgan pi'n. X bölüngen 6 teng minus 1'den en kosulgan 1 derecesi pi bölüngen 6 kosulgan pi'n eken. Bärin 6'a koyacağım. Sonda x teng minus 1'den en kosulgan 1 derecesi pi boladı. Kosulgan 6 pi'n. En kabıldaydı eken zeytti. Tüntüme bizim izlerinde cevabımız çıktı. 60'ın çesemiz. Tengsizlik çeşiniz deydi. Belgen cazayık. Kosinüs 2 x kosulgan pi bölüngen 6 ülken 2'den 1 deyin eken. Yani birlik şengber sızıp alayık. Karanızlar birlik şengber sızıp aldık. Şimdi birlik şengberden belgileyken bulamız. 2'den 1 degenimiz bizde o, pi bölümün şalpısı kratis kosinüs tasinüsün kersi buladı. O iplestir. Bu yerde 2'den 1 pi bölümün 3 degen kratis. Paralelizamız. Gördünüz mü? Y kosinü paralel sızat ekemiz. Onda şimdi karanızlar ülken cüsü münaz yeri alınat eken. Bu yer bizde pi bölümün 3 buladı. Şimdi esepteydi bastayık onda. Karanızlar, en kişi sayısı pi bölümün 3'ten bastaydı ekemiz. Minus pi bölümün 3 kosulgan 2 pi'n. Ortada 2x kosulgan pi bölümün 6. Pi bölümün 3 kosulgan 2 pi'n. Bärini pi bölümün 6'n alamız. Pi bölümün 3 alıngan pi bölümün 6 kosulgan 2 pi'n. Ortada 2x pi bölümün 3 alıngan pi bölümün 6. Barınan pi bölümün 6'n alıp atırmız. Yeni desep deydim olsaq, bu yerde 2 gerek minus pi bölümün 2 çıkadı eken. Kosulgan 2 pi'n ortada 2 x. Bu yerden 2'ni beretin bolsam pi bölümün 6 çıkadı eken. Kosulgan 2 pi'n eken. Bärin 2'ye bölek. Sonra minus pi bölümün 4 kosulgan pi'n çıkadı eken. X çıkadı eken. Bu yerde pi bölümün 12 kosulgan pi'n degen bizdin izlerimizde cevabımız çıkadı eken. 61 çesemiz. Tengsizlikçi şeşiniz deydi. Belgen cazayık. Kosinüs 2 x kosulgan pi bölüngen 6 bizde 2'den 1'den kişi eken. Endi birlik şengber sayık. Körüngüzdür mü? Endi 2'den 1'de belgileytin bolamız. Yani 2'den 1 degenimiz bizde pi bölüngen 3 degen kratis eken. Bu yerden belgile bolayık. Pi bölüngen 3 paralel sızamız. Körüngüzdür mü? Kişi degenden keyin ayağa ketedi eken. Körüngüzdür mü? 0'den bastap эсептейбиз. 0'den мына жерге 2 пи га бир айналып атайык болду. 2 пи. 2 пиден пи бөлүнгөн 3 алабыз. 2 пи алынган пи бөлүнгөн 3 алабыз. Сонда бул жерден 5 пи бөлүнгөн 3 чыгады экен. Энди кичиси кайсы содан бастап жазатын болабыз. Яны караңыздар, биз жазады экенбиз пи бөлүнгөн 3'ten. Пи бөлүнгөн 3 кошулган 2 пиен ортада 2 x кошулган пи бөлүнгөн 6. 5 pi bölüngen 3 kosulgan 2 pi'n. Bärini pi bölüngen 6'n alıp sayık. Pi bölüngen 3 alıngan pi bölüngen 6 kosulgan 2 pi'n. Ortada 2 x kaladı eken. 5 pi bölüngen 3 alıngan pi bölüngen 6 kosulgan 2 pi'n eken. Ortak bölüm 6 pi pi bölüngen 6 kazıladı eken. Kosulgan 2 pi'n. 2 x boladı eken. Bu yerge 2 kere eken. Sonda 10 pi'den pi dasaq. 9 pi bölüngen, yani bu yerden kane körek. 10 pi, 10 pi'dan pi dalamız 9 pi bölüngen 6, yani 2'den 3 pi çıkadı eken 3'ke kıskarganda. Kosulgan 2 pi'n.
бәрін екіге бөліп жүрейік. Пи бөлінген 12 қосылған пиін x қабылдайды екен, 3 пи бөлінген 4 қосылған пиін деген біздің іздерінде жауабымызды қабылдайды екен. Көріңіздер ғой, балалар. 62-ші семіз. Теңсіздік шешіңіз дейді, берілген жағдайда көшінеуіз 2x қосылған пи бөлінген 6 үлкен минус 2-ден 1-ден екен. Онда бірлік шеңбер сызып аламыз. Көрдіңіздер ме? Енді бірлік шеңберден белгілей бастайды екеміз. Яғни біз белгілейміз минус 2-ден 1 дегеніміз мына жерде. Яғни мынаның мәні бізде негізі 2-ден 1-дің мәні пи бөлінген 3 білесіздер ия. Онда мына жерге дейін пи, пи бөлінген 3 тасақ бұл жерге 2 пи бөлінген 3 екен. Параллель сызамыз. Көрдіңіздер ме? Енді үлкен дегеннен кейін былай кетеді екен міне. Бұл жерде нөлдемін жерген есептесек пи, пи бөлінген 3 жасақ 2 пи бөлінген 3, бірақ теріс айналған алдынан минус қойылады екен. Онда бастайық, есептеуді бастайық. Минус 2 пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен ортада 2x қосылған пи бөлінген 6 болады екен да 2 пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен екен. Минус пи бөлінген 6 аламыз. 2 пи бөлінген 3 алынған минус пи бөлінген 6 қосылған 2 пиен 2x қалады екен. 2 пи бөлінген 3 алынған пи бөлінген 6 қосылған 2 пиен екен. Ортақ бөлімі 6, бұл жерге 2-ден береміз. Сонда 4 5 пи, 5 пи минус пен жазылады екен. Қосылған 2 пиен ортада 2x болады. Бұл жерде 2-ні береміз. 4 пиден пи жасақ 3 пи бөлінген 6, яғни пи бөлінген 2 қосылған 2 пиен шығады екен. 2-ге бөлсек минус 5 пи бөлінген 12 қосылған пиен ортада 2, пи бөлінген 4 қосылған пиен деген біздің іздерінде жауаптар шығады екен. 63-ші семіз. Теңсіздікті шешіңіз дейді, берілген жазайық, көшіңіз 2x қосылған пи бөлінген 6 минус 2-ден 1 екен. Енді бірлік шеңбер сызып аламыз. Қараңыз, минус 2-ден 1 дегеніміз қай жерде? Енді қызылмен белгілеп алайық. Бізде 2-ден 1-дің мәні пи бөлінген 3, міне 2-ден 1-дің мәні пи бөлінген 3. Онда мына жерден алынатын болса 0-ден бастаймыз. 0-ден мына жерге дейін пи, пи бөлінген 3 тасақ, бұл жерде 2 пи бөлінген 3. Параллель сызамыз. Көрдіңіздер ме? Мына жер параллельсіз. Кіші дегеннен кейін аяғы алынады екен. 0-ден бастаймыз. 0-ден тура осылай жерге дейін пи, оған пи бөлінген 3-ті қосамыз. Сонда бұл жер 4 пи бөлінген 3 болады екен. Әрқашан 0-ден бастап есептелінеді. Көріп отырсыздар. Онда ең кішісінен бастап жазады екеміз. Есептеуді бастайық. 2 пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен ортаға бізде 2x қосылған пи бөлінген 6-ны аламыз. 4 пи бөлінген 3 қосылған 2 пиен. Бәріне пи бөлінген 6-ны аламыз. 2 пи бөлінген 3 алынған пи бөлінген 6 қосылған 2 пиен ортада 2x қалып пи бөлінген 6-ны алсақ қысқарады екен. 4 пи бөлінген 3 алынған пи бөлінген 6 қосылған 2 пиен екен. Ортақ бөлімі 6. Так тік есептей берейік. Ортақ бөлімі 6 болатын болса, бұл жерге не береміз? 2 4 пиден пи жасақ 3 пи бөлінген 6, яғни пи бөлінген 2 деп сразу жаза берейік. Яғни пи бөлінген 2 қосылған 2 пиен шығады екен. Ортада 2x. Бұл жерге 2-ні беретін болсақ, 8 7 пи бөлінген 6 болады екен. Қосылған 2 пиен. Бәрін 2-ге бөлеміз. Сонда пи бөлінген 4 қосылған пиен x 7 пи бөлінген 12 қосылған пиен деген біздің іздерінде жауабымыз шығады екен.